Туманды Альбионның озық оқу орындарымен іскерлік байланыс орнату мақсатында Қазақстанның бір топ ректоры Ұлыбританияға барды. Сапардың алғашқы күнінде делегация басшысы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек болашақ бағдарламасы арқылы білім алып жатқан студенттермен кездесті. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Тілеген Едігеев және Арайлым Пірімжарқызы Сассекс университетінің магистранттары, стратегиялық инновациялық басқару және жоба менеджері мамандықтары бойынша оқып жатыр. Ақтау және Ақтөбеден Ұлыбританияға білім қуып келген студенттер болашақта Қазақстанның дамуы үшін өз үлестерін қоспақ. Мен инвестиция, кәсіпкерлік, индустрия, инновацияны жан-жағынан қарап, толықтырып, Қазақстанға келгеннен кейін нақты қалыптасқан маман ретінде еліме көмектесе алатын мүмкіндігім бар. Проблемалардың түбі қайда жатыр, стратегия қалай құру керек, сон барлығын теория жүнде ғана емес, мен оны енді жағы Қазақстанның жақсы бір қызықты жобалар болса, сол жобалар арқылы жүзеге асырып, өзім ішінде бір тәжірибе жинағым келеді. Бүгінде 300-ден астам стипендиат Ұлыбританияның Russell Group қауымдастығына кіретін беделді жоғары оқу орындарының студенті. Олар инженерлік, техникалық, медицина, IT және басқа да мамандықтар бойынша магистратура мен докторантурада оқып, тағылым дамадан өтуде. Биылғы жаңалықтардың бірі стипендиаттарға алған білімдерін шыңдау үшін шетелдік компанияларда жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Global Fortune 500 ең үздік компаниялардың тізімі қарастырылған. Сол тізімге кіретін компаниялардан егер жұмысқа тұру бойынша ұсыныс болса, біздің стипендиаттарда онда біз бір жылға дейін жұмыс не болмаса тағылымдамадан өтеуге мүмкіндік береміз. Ғылым және жоғары білім министрі бастаған топ сондай-ақ Times Higher Education рейтингтік агенттігінің өкілдерімен кездесті. Қазақстандық жоғары оқу орындарының ректорлары халықаралық рейтингтерге енудің тың әдіс тәсілдерімен танысты. Бұдан бөлек UCL университеті факультеттерінің декандарымен дидарласудың сәті түсті. Біз білім беру саласына мамандаған оқу орнымыз. Қазақстандық білім ордаларына басқару, мамандандыру, зерттеуді дамыту, оқытушыларды дайындау сияқты бағыттар бойынша қолдау білдіруге ниеттіміз. Іссапар мақсаты Ұлыбританиядағы үздік академиялық және зерттеу университеттерімен ынтымақтастық жөніндегі келісімдерге қол қойып, жаңа мүмкіндіктерге жол ашу. Бүгін қазақстандық ректорлар бірқатар британиялық әріптестерімен кездесіп, пікір алмасулар жалғасады. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.